Тәуелсіздік күні еліміздің асыға күтетін басты мерекелерінің бірі. Мерекеге арналған іс-шараны ұйымдастырушылар қала тұрғындары мен қонақтарына естен кетпес қызықты көңіл күй сыйлау үшін тырысып әлек. Қазірдің өзінде тәуелсіздік тойына дайындық қызу қарқын алып, түрлі іс-шаралар басталып та кетті. Облыс әкімінің қатысуымен өтетін салтанатты шараға 14 желтоқсан күні сағат 15:00-де облыстық драма театрында, қала әкімінің қатысуымен 15 желтоқсан сағат 11:00-де достық үйінің залында тамашалауға болатын халықты есіне саламыз. Әсіресе мерекеде есту қабілетті шектеулі жандар мен аз қамтылған отбасыларға көңіл бөлуде. Оларды қолдау мақсатында акция өткізу көзделген. Ұлы тойдың аясында 100-ден аса іс-шара ұйымдастырылады. 18 желтоқсан күні сағат 18:30-да филармония залында өтетін Алматы облыстық филармониясының отырар сазы оркестрінің концертін тамашалауға болатын еске салғымыз келеді. Сонымен қатар 19 желтоқсан күні сағат 19:00-де жастар сарайына эстрадалық үрлемелі оркестр мен Ақтөбе вокалдаспаптар ансамблінің бірлескен мерекелік шарасын тамашалауға шын жүрекпен шақырамыз. Мерекелік шаралар тұңғыш президент саябағында отшашумен түйінделеді. Ботагөз Абашева, Қанат Таспағанбетов, Арайлы таң.